Салықтық шегерім бұл салық салынатын табыстың мөлшерін азайтатын сома. 2026 жылдың 1 қаңтарынан бастап базалық салықтық шегерім 30 айлық есептік көрсеткішті құрайды және әрбір күнтізбелік ай үшін қолданылады. Алайда оның жалпы сомасы күнтізбелік жыл ішінде 360 айлық есептік көрсеткіштен аспауға тиіс. Қызметкерлерден салықтық шегерімді қолдану немесе оны қолдануды тоқтату туралы өтініштерді енгізу үшін салықтық шегерім туралы өтініш пайдаланылады. Аталған құжат еңбек және жалақы есепке алу бөлімінде құжаттар, қызметкерлер бойынша құжаттар қойындыларында орналасқан. Кесте деректерін қара ауқымында бұрын енгізілген жазбаларды көру үшін ОК батырмасын басып, содан кейін тізім қойындысын өту қажет. Ал жаңа құжатты жасау үшін жаңарызба қосу командасын таңдау керек. Мекеме өрісі автомат түрде орнатылады. Одан кейін салықтық шегерім қолданылатын қызметкердің тәбілік номері таңдалады. Кейін басталу күні өрісінде шегерімді қолдану басталатын күн көрсетіліп, қызметкерлерге шегерім белгісі орнатылады. Осыдан кейін құралдар тақтасындағы сақтау батырмасын басу арқылы құжатты сақтау қажет. Құжатты сақтағаннан кейін оны есеп батырмасы арқылы Word немесе PDF форматында басып шығаруға немесе жүктеуге болады. Сондай-ақ қажет болған жағдайда тіркелген файлдар мен түсініктемелер батырмасының көмегімен өтінішке қажетті файлдарды тіркеуге болады. Егер қызметкерге қолданылатын салықтық шегерімді тоқтату қажет болса, осыған ұқсас жазба енгізіледі. Бірақ қызметкерге шегерім белгісі қойылмайды. Және басталу күні өрісінде шегерімді тоқтату қажет болатын күн көрсетіледі.